Сәлем достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Видеоны көрместен бұрын каналыма тіркеліп, қоңырау шалын суретін баса кетуді ұмытпаңыздар. Каналымның дамуына өз үлестеріңізді қоса кетулеріңізді сұраймын. Видеомыздың тақырыбы балшық пен емдеу. Балшықтың адам денсаулығына пайдасы қандай? Ағзамыздың қай мүшесіне пайдасы бар, ал қай мүшесіне зиян тигізеді? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын видео барысында айтылатын болады. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Балшықпен емдеу пелайдотерапия. Құрамында тұздар, өсімдік шірінділері, сондай-ақ оларды қоректік ететін ұсақ организмдері бар балшықты және балшық тектес заттарды емге пайдалану. Балшықпен емдеу Қазақстанда 13-ші ғасырдан белгілі. Мұндағы шипалы балшықтар туралы алғашқы деректер 18-19 ғасырларда Ресейде жарияланды. 20-ші ғасырдың ортасынан Қазақстанның шипалы балшықтары кешенді зерттеле басталды. Геологиялық ғылымдар институты мен өлкелік патология ғылыми зерттеу институты шипалы балшықтардың химиялық құрамын, емдік қасиеттерін анықтады және оларды қолдану әдістерін ұсынды. Шипалы балшықтар химиялық құрамы, шығу тегі және пайда болу жағдайларына байланысты әртүрлі болады. Олар кейбір физикалық және химиялық қасиеттеріне қарай топтарға жіктеледі. Арнайы қыздырылған шипалы балшықтар өздерінің бойында қызуды ұзақ сақтаумен қатар терідегі рецепторларға дәнекер тіндерге, ішкі секреция бездеріне әсер етіп, организмдегі зат алмасу регенерация процесін жүруін реттейді, ауырсынуды басады. Балшықпен емдеу негізінен сүйек, буын, жүйке, ас, қорыту, жыныс мүшелерінің ауруларына қолданылады. Қазақстанда шипалы балшықты орындар көп. Балшықтың емдік қасиеті жайлы көнеден бері айтылып келеді және көптеген дәрігерлердің шығармаларында кездеседі. Ежелде мұны ата-бабаларымыз түрлі ауруларды емдеу кезінде пайдаланған, тіпті бүгінде мұны косметикалық мақсатта кеңінен қолданады. Балшық улы заттарды бойына жақсы сіңіргендіктен оны улану кезінде көп қолданады. Алайда барлық сазды емдік мақсатта пайдалануға болмайды, себебі әр түрлі ауру үшін оның арнайы сұрыбы қолданылады. Емдік балшық – су, минералды және органикалық заттардан тұратын табиғи жолмен пайда болатын зат. Табиғаттың осынау байлығын көп адамдар құммен шатастырып жатады. Емдік лай жұмсақ болады және оны бір рет қана пайдалға жарайды. Емдік балшықтар әртүрлі табиғи жолмен пайда болады. Мысалы, тауда жанартаудың атқылауы кезінде жоғарғы температурадан тау жыныстары арқылы шығады. Су қоймаларында және тұзды су қоймаларында пайда болады. Шым тезектен және жасанды жолмен де жасалады. Балшықтың емдік қасиеті адам ағзасына жылу арқылы әсер етеді. Табиғи лай құрамындағы жоғарғы және аз деңгейдегі жылу сыйымдылық дене температурасын көтереді. Нәтижесінде қан тамырларды кеңейтіп, оның жұмысын жақсартады, зат алмасу жағдайы түзеледі. Сондықтан түрлі жолмен пайда болған емдік лайдың ағзаға әсер ету жолдары да түрліше деңгейде болады. Саздың әр сұрыбының шығу төркіні әртүрлі, сол себепті саз балшық түрлі түстерге ие болады. Мысалы, ақ саз, оның құрамындағы каолинит минералы бар. Ақ балшық жоғарғы сіңіргіштік қабілетке ие, сондықтан оның антисептикалық әсері бар. Сары балшық, құрамында натрий, күкірт және 3 валентті темір бар. Балшықтың сары түрі остеохондроз, асқазан, ішек жолдары аурулары мен инсульт, мигренді емдеуде қолданылады. Сары балшық целлюлитпен күресуге көмектесетіндіктен косметологияда да қолданылады, сонымен қатар қабынуды басып, теріні сергітеді. Қызыл балшық. Балшықтың бұл түрінде мыс, калий және темірдің алюминий, кремний қосылыстары бар. Сондықтан саз қызыл түсті болады. Бұл емдік балшықтың сіңіргіш қасиеті төмен болғанымен, құрамында темірдің болуына байланысты темір жетіспеушілікке пайдалы. Сондай-ақ қызыл сазды гипертония, жүрек тамыр аурулары және тамырдың варикозды созылуында қолданылады. Жасыл саз құрамындағы мыс пен темір оксиді балшыққа жасыл түс береді. Бұдан өзге саздың құрамында мырыш, фосфор, кобальт, магний, кальций, алтын және күміс бар. Көбінде бұл сазды косметологияда майлы теріні терең тазалау құралы ретінде пайдаланылады екен. Сонымен қатар ісікті жақсы кетіріп, май бөлінуді төмендетеді және терідегі ұсақ тесіктерді тарылтып, әжімдерді тегістейді. Терідегі қан айналым мен зат алмасуды жақсартады.
көк саз, балшықтың бұл түрінде кобальт пен кадмий тұздары көп. Сондықтан емдік сазды бұлшықет әлсіздігін жеңілдетуге, буындардың қозғалғыштығын жақсартуға және зат алмасуды қалыпқа келтіруге пайдаланылады. Сонымен қатар ол семіздікті, гипертариозды, қатерлі ісіктер мен радиацияның әсерінен пайда болған ауруларды кешенді емдеу үшін қолданылады. Ал косметологияда ол терінің зат алмасуын, қан айналымын жақсартып, өлі жасушаларды майдан босатып тазартады. Қара саз құрамында көміртегі мен темірдің болуына байланысты бұл саздың түсі қара болады. Егер құрамында олардың мөлшері аз болса, түсі де соғырлым ашық, яғни сор түсті болатын еді. Көбінде қара сазды қабыну аурулары кезінде, дене температурасы көтерілгенде, тахикардия, дерматит кезінде қолданылады. Ал косметологияда құрғақ теріні сергітіп, ылғалдандыратын құрал ретінде пайдаланылады екен. Қоңыр балшық, қара балшық екеуінің құрамы бір болғандықтан пайдалануға арналған нұсқаулары да бірдей. Табиғи сазбен емдеу, массаж, гидротерапия, ароматерапия, күн және әуе ванналары сонымен қатар табанға рефлекторлық әсер етумен біріктіріледі. Емдік лайды қандай дерттен арылу үшін пайдалануға болады? Тыныс алу жолдарындағы дерті барлар, асқынған бронхит, жарақат алу, қабынулар, жабыспа, кеуде, қуысына ота жасалғандарға. Ас қорыту жүйесі жіңішке ішектегі жара, асқазандағы ауру асқынғанда, тоқ ішектің қабынуы, гепатит, холестит, құрсақ, қуысындағы қабынулар. Қан тамырлары тері ауруларында сүйек пен майда тканьдардағы жарақат, қан тамырларының тығындалуы, венаның қабынуында пайдаланылады екен. Жүйке жүйесі неврит, радикулит, плексит, инфекциялық және ревматикалық неврит жарақат алғанда. Тірек және қимыл қозғалысы жүйесіне. Ер мен әйелдердегі жыныс жолдарының дерті простатит, архит, қуық пен жатырдың қабынуында. Емдік лаймен емделуге болмайтын дерт түрлерін атай өтсем. Оларға өкпек туберкулезінде, қан ауруы кезінде, жүктілік кезінде, бүйрек дертінде, буынның ауыр патологиясында, эндокриндік бұзылыс, қансырау және соған бейім келетін жандарға, тыныс жолдары мен жүрек қан тамыр ауруларының ауыр патологиясында, өткір қабынған және асқынған ауру түрлерінде балшықпен емделу ұсынылмайды. Есіңізде болсын, лайды үй жағдайына әкеліп емдегеннен гөрі өз қорында емделген тиімді әрі нәтижесі оң болады екен. Мұны әсіресе шілде айында жасаған дұрыс. Ал үй жағдайында лайды пайдаланбас бұрын сумен араластырады да 60 градуста қыздырады. Жылы лайды дененің барлық тұсына 2-3 сантиметр қалыңдықта жағып шығады. Сосын денені компресс салатын клеенка мен сыртынан көрпемен орайды. Оңтайлы температурада 38-42 градус, 20-30 минут жатады, емделі уақыты 10-12 рет.